Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Family Games арнасы және біз бүгін Гренни ойнайтын боламыз. Есікпен қашатын боламыз және де суреттердің, Греннидің суретінің бәрін құраймыз және Теддиді Слендеринаның бесігіне салып көрсететін боламыз. Мен бүгін жалғыз емеспін, менің қасымда екі інім отыр, Ерсайын және Бағдәулет. Сәлем. Сәлем, достар. Мен если что, монтаждаймын. Біз үшеуміз бүгін осы видеоны түсіретін Статусқа, ютубқа салатын боламыз. Иә. Лайк басып, комментарий жазып, колокольчикті басып кетіңіздер. Иә, әрине. Статус деген болмай қалды да. Иә. Шынымен, бірақ статусқа салуға болады бұны. Есікті басайық. Гренни есікті сындырамын дегенше. Мына тышқанды ше, өте надоел ше, өте надоел. Анаған тиіп кетпеңіз. Мал болып қалды. Өкінге айттым. Ойбай. Вот, Ойлап кеттің. тұрдым, өкінге де шығады тұр. Ох ты, уже кетеміз енді. Бірден, Мына жақта тұтқап жүрсіз. блин. Ол не хакет бірақ. Дың Бірден, дың дың деген өлең шықса. бірден VPK барамыз. Оны өлтіреміз. Иә, осы именно Nightmare деген версиясында сол нені қоссақ, сол кезде Гренни сені көріп қойса, арнайы бір музыка шығады. Ол өте жақсы. Ол жақсы бір жағынан, иә, сені Гренни көрді ма, көрмеді ма, оны Бірақ біле аласың. биді жейді. Өлі, бірақ дауысы өте жаман. Ол адам өлтіреді подвалда. И Ол Nightmare тағы дегенді қоссаң, Греннидің түрі бот болып кетеді, еще мынандай айналамыздың бәрі бүйтіп қызыл ма, Қар. бір бәле. Вообще Теддидің ұстасаң, оның көзі қып-қызыл болып кетеді. Иә, қызыл болады. Теддиді тек, достар, өлтіргенде ғана қолдану керек. Алу керек, то есть. Иә. Қазір біз мына жаққа Гренниді шақырып жатырмыз ойнату үшін. Қазір ол келеді. Жоқ, емес. Басыңа бір тебеміз. Кеттік, Теддиді саламтын боламыз қазір. Жоқ, енді қазір мынамен Әзірше ататындардың бәрін атып аламыз. Сөйтіп барып Теддиді Мұз саламыз. қатыратын, салып ал, Теддиді атып ал. саламыз, қатырамыз. Бүгін сіздерге бәрін көрсетеміз. Видеомыз қызықты болу үшін. Ататын да оңай. А, ататын оңай. Мұз жақ. Бірінші Қарға жақ. сейф салу керек еді. Айналып жүрген. Егер де сіздер де Гренниден изи қашып кететін болсаңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Иә. Достар, алдағы менде түсіретін боламын Гренни, сондықтан лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Иә. Бізде тек қана Гренни шықпайды бұл арнада. Ну и Free Fire. Иә. Еще не Майнкрафт. тағы Майнкрафт. Майнкрафт. Басқа да Stickman ойындар Party. шығады. Stickman. Е, достар, кешіріңіздер, біз Stickman Party түсіреміз деген едік, оны бүгін түсіреміз. Өйткені Бүгін осы ағамда мегабайт аз-ақ. Бүгін осы Иә. екі видеоны бірге Ол сурет. түсіреміз. Біз суретті де құрауды ұмытпауымыз керек. Достар, осы видеодан кейін біз Stickman Party'ді бірге түсіреміз. Stickman Party осы видеоны түсірген кезде Stickman Party тартып қоямыз. Соны Және де сіздерге комментарийге сіздерге тағы да қандай ойындар ұнайды, Иә, қандай мен- ойындар түсіргенді қалайсыздар, Обязательно солардың бәрін жазып кеттіңіздер. Біз обязательно оны тартып, ойнап, видеоға түсіріп жібереміз. Тағы Гренниді жоқ болып ойнауға болады. Иә, ол practice деп Иә. аталады ол Иә, версия. ана есіктің алдында бірдеңе тұрады да, мен жақында ораламын Иә. деген сөз. Practice дегенде мүлдем Гренни болмайды. Ода өзің алаңсыз ойнай бересің, ештеңеге қарамай. Еще ол жақта Греннидің қызықты жерлерін көруге ыңғайлы. Бірақ Иә. бірақ Гренни жоқ жағынан ана машинамен Гренни қаша алмайсың. қоя ма? Ше, ана балкон лақтыра салсаңыз, ана жақта сурет Жоқ, жатыр, Гренни сурет алсаңыз. Гренни тіріліп қойыпты. Астыңызда сурет жатыр ғой. Білемін. Кән, Соны ала салсаңыз. кән көрін. Күтеміз да? Балтаны лақтырыңыз да. Тұрмаймын, мына жақты көріп алайық. Ой, басқа зат жоқ, мен айтайын, басқа зат жоқ. Өйткені төртінде зат көп. Теддиді ана бесікке саламыз ғой. Жаңа көрген. Бізде тағы да балтамен не істейтін жер бар. Қарға жақ. А, иә, Сол қарға. жақты не істеп алуымыз керек. Қарға атсаң, ол біз ұшып кетеді, ана бірдеңені алып үлгеруіміз керек та. И оған қарғаның жем салу керек та, и сосын оны ала аласың. Practice несі туралы тағы да ода Гренни жоқ деп айтып өткеніміздей, есікте "I'll be back soon" деп хабарлама, хат жазып кетеді. Оның аудармасы "мен жақында ораламын" деген сөз. Иә. Бірақ Гренни Керек жазып әрине. кеткен ба ана? Иә. А, Всё? қай жаққа жазып кеткен оны? Мен білмейді екенмін, прикинь. Атасаңыз сен атын оны. Есіктің несіне? Наверное, көрсетеді. Ішпейді. Білмейді екен. По-моему, супермаркетке. Мына жерге жазып кетеді. Супермаркетке айтып қойған, достар. Супермаркетке. Достар, мен жақында ораламын. Просто продукт жоқ та, ана Греннидің үйінде сатушы болған, папасы болмаған соң тамақ пісірмейді та. Иә. Байғұс өзі, әжесі ғана шаршап, Оның анасы еще бар. үйге адамдар алып келеді, өлтіреді. Оны Слендермен ана бесікке салса, ол мамасы, иә? Слендермен емес, сол Слендерина бесікке егер Теддиді салатын болсаң, ол Тедди, по-моему, Слендеринаның ойыншығы болған. Сол себепті Кеше ол байғұстың көзі көрмейді деп жылап жатқан ба? Тедди шығады. Тедди шығар. Біз Оның енді қай жаққа барамыз? тағы Слендеринаның күйеуі бар. Жаман, иә? Нені алмадыңыз ғой? Әпше, Слендеринаның жаман күйеуі бар, иә? Слендермен ба? Иә. Ә? Слендермен. А, иә, Слендерина ма? Ух ты. Мен Слен, ана не деп ойлап қалдым ғой? Слендермен. Апашка ана. Апа, тағы апашка бар бұл Гренниді, бірақ ол оянбайды. Греннидің мамасы ма? Сонда? Апасы, ол бірақ бір оянбайды. ойында. Ол бірақ бір ойында кездеседі. Иә, по-моему. Мына не Слендеринаның ойынында. кім VB Play Channel'да көрген, сода білесіздер. Мен де білемін. Иә, өте арнасы маған өте қатты ұнайды. Ода түрлі түрлі ойындар шығады. Иә, бәрін біліп алған. Иә. Екі Қазір. картинка қалды. Иә, мына жаққа барамыз. Бір картинка. Екеу. А, қарға жақтың столын көрдіңіз ба? Не ғой, мына жақта не бар? Иә. Не Достар. еді? Анау екеу ше, аты қандай еді? Плоскогубцы дедің қазақшасы. А, не еді? Кемпір ауыз. Кемпір ауыз. Иә. Достар, ана картинканы салсаңыз, 6 күн бола береді. 6 күн береді. Қазір мен Гренниді шақырдым да. Оны алдап, алдап, алдап. Қаяқтан келді Гренни? Қаяқтан келді Гренни? Не жаққа барамыз? А! Oh my gosh. Өлі, қойны қалды. Хакер ұстап Хакер. тұра берсін ғой. Иә, ана бірінші этажды істеп келуіміз керек. Ана манекенді құлатыңыз деп ше? Әпше, Манекенді Тұра тұр. құлатып, неден өтіп қайтты. Әпше, кухня шкаф. Кухняда көрген жоқпын әлі, тұра тұр олар. Бірінші мыналардың заттарымызды істеп алайық. Кухняны көрмей қызық болсын. Кухняда мен айтайын, шкафтың ішінде арбуз шығады. Немесе білмедім. Кухнядан не істейміз оны бірінші Гренниді тағы да қайтадан атып өлтіргенде? Істемесек. Барып өлтіресің. А, қамайсыз ба? Жоқ, Гренни қалмаймын. Мен дұрыстап қалмай алмаймын. Жоқ, мына жаққа келеді Жоқ, ол. келмейді. Екінші атылған жаққа қарама. Қазір біз арбалет. Ол не жақта арбалет, по-моему? Жоқ. Осы жақта. Әлі. Мына жақта. Иә. Барып Гренниді қайтадан атып аламыз да, тағы да көрмеген жерлерімізді көріп. Ең бастысы бізге кухня ғой. Кухняда мастерке шығады деп ойлаймын мен неден ше. Достар, мен түрін көргім келсеңдер, лайк басып кетіңіздер. Иә, біз мысалы веб камерамен түсіруіміз мүмкін. Иә, веб камера, бет камера. Веб камера, веб. Веб па, бет па. Бетімізді көрсетеміз. Түрімізді көрсететін ғой. Бет камера дейсіз. Не болса да. Бірақ ол сәл подписчик жиналғаннан кейін Иә. примерно бір Мың екі жүз. 300 ба, 200 ба, 100 ба подписчик болады, түрімізді көрсетеміз. Бүйтіп мынанша подписчик болғанды деп айта алмаймыз енді. Ана Басын атып көріңізші. Аудиториямыз кеңейгенде, біраз тіркелушілер жиналғанда, Бас, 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 бас. сол кезде істейтін боламыз. Пар пока бауырым ішіндегі тәуір 2 секунд. 2 минут. 2 секунд дейді. 2 минут. Қолмен алуға бола ма мына ағаштарды? Қалтамен секілді ғой біз. Әпше, ана жерде Енді қазір бүйтеміз, кухняға барамыз. Кухняға барамыз. Біз мына екі суретті таба алмай жатырмыз және де Достар, сіздер не Теддиді де салуды ұмытпау керек еді. Достар, сіздер Гренниді, біздің бірінші бөлімдегі Греннидің багын көрсеңіздер, Өте сол қызық. қызық болды ең соңында. Шок болған соң. Я аузымды лайк басып кетіңіздер деп айтып қойдым. Мастер О, кимен арбуз. табу керек ше. Ненің ішінен мастер ки шығады, мен айтайын. Арбуздың ішінен арбуздың ішінен плейхаус шығады. Анадан дым шықпады ғой, обязательно шығатын еді ғой. Енді именно емес қой. Именно подлоги шығады. Мынадан осыдан плейхаус шығады деп ойлаймын. Плейхаус шықпайды. Плейхаус, давай, бас бәстесеміз. Мен подлоги шығады деп ойлаймын. Давай. Мастер ки. Мастер ки. Мастер ки бізге керек қой. Мына жаққа барамыз да. Тағы қай жерге көрмедік біз плейхаустан? Ай, плейхаустан деп ғой. Заттардан. Гренни ойнанды ма? Жоқ әлі. Бірақ 30 секунд қалды оның оянуына. Тышқанды кім жеген деп. Осы не тышқандар жемейді? Бүйтеміз қазір. Қай жақта көрмедік? Мына жақта құдықтың несі. Пышақ бар. Құдықтан бал, құдықтан. Құдықтан плейхаус шығады ау, өйткені мен бір рет ойнағанда ше плейхаус. Құдықтан ше мен алаңдап жатырмын ше, не машинаның заты шығып қалмай ма деп. Подлоги Ай, аппақ. Аппақ, иә. Зат шығып қалмай ма деп қорқып жатырмын. Әлі уақыт бар вообще өтіп кетуге. Жоқ, 33 кетті уже. Подлоги. Гренни, по-моему, басқа жақтан тірілді ау деймін. Қарасай, все. Тура оннан 30 кеткенде тірілді, қазір 12-де 40 кетті уже. Демек онда, Оннан 30 кеткенде тірілді, қазір 12-ден 40 кетті. демек онда ол қазір тіріліп қойды. Вообще оннан Біз қазір мына жақтан бара жатсақ. оннан 30 кетсе, 12-ден 40 кеткенде 10 минут болды ма? 2,5 минут болды. Оннан, оннан Оннан 30 кеткенде біз істедік, аттық дедім. Енді 12-ден 40 кетті, демек ол тірілу керек дедім. Видео минутымызды айтып жатырмын. Достар, Отырбаңыз, өзі көрмейді сіз. достар. Және де біз өмір ай, өрмекшінің несін Етін. иә, істеуіміз керек. Етін. Спешл кейді тағып қойдық, енді сол ет бәсе. Ана жүріңіз ал арбалетке. Ай, спешл кейді бірінші қойып алыңыз. Ва, Жаққа шығарамыз. ва. А, осы жақпен жүрген. Бак, қалайсың, бак. Жай жүреді. Мә, мен бұл шын өмірде, достар, сіздер не істейтін Адам едіңіздер? Мен бұл ақсаңдап жүр ғой. не, вообще, мен ше Екінші күннен бастап. осы шын өмірде Ақсаңдайды ғой. Иә, ақсаңдайды. Ал төртінші күн бетің қан қан болады. Қансыз тоқтай ма? Гренни қайда? Гренни не әлде? Летірмеге алса, Отырылген. Достар, видео тоқтатып монтаждауға сәт келеді. Что-то мен уже қорқып бастап жатырмын. Гренни қайда екен? Қазір неге шақырып көрейікші? Ой. Ой. Өс. Не лақтырмай жатырмын? Міне. Енді А, тұр екен ғой. Ұшып келеді. Не? А, ол гараж жақта екен ғой. Біз болса ана үстінде деп жатырмыз. Біз емін-еркін жүріп тұрмыз ғой. А, Не болды? Амба. ну, ответами. Ой, все. Тұра тұршы. Ал, достар, мен қазір және өрмекшінің кілтін тапқан едім. Енді өрмекшінің кілтін істеп қойдым. Гренниді мен шақырып жатырмын. Қазір етті барып салып, ол жақта не бар екенін көреміз. Менің ойымша, ол жақта е қарғаның тамағы болады, е падлокки болады деп ойлаймын. Осы екеуінің біреуі шығады. Ол екеуі де бізге керек. Гренни кетіп бара жатыр. Және білемін. Қалай көріп біртүрлі болады. Қазір көреміз енді. Міне, міне, міне. Осы. Ай. На. Өрмекшінің етін таптық енді. Қойын конфет мен өлмейтін адаммын. О, қарға керек. Бірінші жерінен қашып жатқанын отырып. Терминатор деген комментарий жазсайсыңдар. Және білесің бе, сен осы жақта тұрмаймын ба? Кейін мына жақта кетті Гренни қасыма. Кейін мына жақта енді түсіп бара жатсам, мені көрді де, дауыс шықты андай, музыканы көрген дауыс шықты. Содан. Содан соң мен мына жақта тұрмаймын ба, сөйтіп ол мені көрді ма, мына жақтан көре алмайсың ғой бірақ. Маған түсінбедім. Негізі Гренни what? Кім Гренни? Bird. Әмей Blackpink көресіңдер ме, комментарий жазыңдар. Blackpink BTS. О, капкан. Бак, қалай? Бакпан, бакпан оқыдым. Иә? Иә. Бак, бакпан. Сосын мен қанша капканға түстім. Астымызға қарап жүру керек ше. Иә. О, Playhouse. Осы Playhouse кейде не шығады, мен айтайын. Падлокки. Падлокки, иә, падлокки Кейін ол шыққан. падлокки шыққан екен. Ананы Айтпақтай, біз мына екі суретті таппай жатырмыз ше. Достар, қайда болады екі сурет, өтініш. Айтыңдаршы бізге. Достар. Лантын көрдіңдер ма? Лантын. Именно естіді. Лантын. Оргорго кунтан. Опа. Өліп қалмады. Жоқ. Енді келеді. Гренниді осы жаққа шақырады. Кейін екінші шестеренка үшін жетеді. Қайдамыз? Және де сол несін барып ашып келмей. Ай! Мына тышқандарға тиіп қалсаң, Ол естіп қояды. Иә, бірден келеді ғой адам, күшіне тиеді. Естіп па? Қазір шығамын ғой бірақ негізі, не істесем. Мына жақта жүр бір тышқан. Әйтеуір өрмекші жаққа ұсталамын деп емес. Шкафтығымыз вообще. Жоқ, көрмейсің. Кеттім. Мына жақта сурет жоқтар, жоқ екеніне таң Вообще отырып аламыз. Тұра тұршы, енді суреттер қайда болады? Екі суретті таба алмай жатырмыз ғой. Не істесең? Вообще осы Playhouse-ың ішіне шықпаса, иә? Иә. О! Біз есіктің заттарын бәрін таптық, енді бүйтуіміз керек. Гренниді тағы атамыз. Сосын Теддиді не істейміз? Аламыз. Тедди саламыз, еще әжесін көрсетеміз сіздерге. Әжесін көрсетеміз. И сосын оны тайып жібереміз. Иә. Ешрап үлгердіңіз ба ше? Иә, үлгердім. Қазір Гренниді тағы да атамыз. Иә, достар, алда көп сыр шығады. Көп комментарий шықсын деп. Біз ана видеоларымызды тух-тух деп ұрып-ұрып шығарып кете береміз. Әше мұз қатыратын өлтірмейсіз ба? А, давай. Не шақырайық. Міне. Ана жақтан келіп қалмасын ба? Гренни, мы ждем тебя. Жоқ, ол жақтан келмейді. Ана жақтан келіп, ана жаққа бара аламын ал? Жоқ, бара алмайды, бізді көріп жүрсе егер. Что-то ана қуып жатыр ма, дауыстары шығып жатыр ғой әлем бері. Гренниді күтеміз қазір. О, қалайсың, Граника? Қазір достар, қазір мынаның денесі бөлінеді. Көрдіңдер ма? Денесі бөлінеді. Сіздер де естіп көрсеңіздер. Ай. Енді қазір барамыз да. Тедди. Қолдарыңыздан келеді. Теддиді Саламыз. саламыз. Еске саламыз. Және Греннидің мамасын или әкесін көрсетеміз. Есін есін дейсің, ортаға келмейсің. Иә? Ой, есін есін дейсің, ортаға келмейсің. Қараңыздар. Міне. Музыкасын. Ішіне кіріп кетіңіздер. Қаншасыншы күн? Көзіне қараңыздар. Е, көзі қап-қызыл ғой. Гренниге өйстіп қарасаң, Гренни ран басы иран дейтін шығар. Енді сіздерге несін көрсетеміз әжесінің? Әжесін кітапта табу керек. Екен де? Мен де білемін. Ана неде еді ғой, астыда. Асты. Қаппан деген уже еріп кетеді ғой. Айтпашы. Айтпасын сен. Сөйлеп жатқан оқыған кезде айтпашы деді ғой саған, сөйлеме, сөйлеме деп. О, кітап. Бук. Мен мына суреттің екі несін таппай жатырмын, жер сайын соны. Мен де таппаймын ғой. Еш жоқ қой. Осы жақта болуы мүмкін, өйткені ішінде зат Мына осы жерде. По-моему, ше, адамдар ше, желегенде құмға желейтін шығар енді ше, сол сияқты ғой, анау құмды. Қарасыңдаршы, мынау бак болды ғой. Ішіне кіріп кеткен бе? Не болды оған? Иә. Вообще не был? Вешалка. Вешалка? Иә. Мен бұл Гренни телепорттамаймын. Ой, ана Теддидің дауысына бар. Енді, Тедди жоқ, прикинь. Тедди қайтта өз орнында тұратын еді ғой. Ондай емес ғой. Гренни. Вообще жаңа ғана салдық қой. Білемін ғой. Гренни өз орнында, айбай, Тедди өз орнында. Вообще ана Мына жақта болуы мүмкін еді. Тедди бар емес па ше? Ана Слендеринаның жақсы көретін ойыншығы да. Иә. Ал Гренни ана қызғанып жатыр ғой, короче, менің қызымның Қызғанып жатқан жоқ ол. деп. Қызғанып жатқан жоқ ол. Иә. Қызының несі, қызы өлген соң бізден көремін. Ол сурет. Білесіңдер ме, ана алдын Болды, ағашын бітті. Теперь Вообще екі сурет болады точно. Бір қараңдар. Енді бір ғана сурет қалып тұр. Енді бұны Не табамын. істейміз, көмектесіңіздерші. Енді Көрмеді. Я вообще ана не төбеде ше, астында орын еді ғой, төбеде. Төбеде вентилятор ма сол жерде ше. Сол жерде жерде жататын. Мен қазір бүйтемін. Қазір Гренни біз көреді, по-моему. Дұрыс қоймадым. Тағы? Мен тағы да бір жерге білемін. Қазір көрейін, сол жақта болмаса, білмеймін достар, қай жақта болатынын. Не істейміз, Достар, сіздерге бір көрсеткіміз келген еді версиясын өте қатты. тартқың келсеңдер, Гренни деп жазасыңдар да, тағы ол аташка мен апашка ойнауға болады. Аташка мен апашка ойнауға болады. Бәрі. Төбеге барыңызшы вообще. Үшінші этажға. Төрт, бір, бес, оқыңыз. Ана ше? Иә, осы, ай, ояғамыз ана. Иә, осы жақ ше. Осы жақта жерде ма бір жерде жататын сияқты еді ше. Газ. Газ. Ше, ана плейхаустың ішінде де жатады ғой, полында. Сол жақты көрмеппін мен. Плейхаусты ашасыз ба сіз? Жоқ. Плейхаустың кілті қаяқта өзі? Білмеймін. А, ойбай, плейхаусты ашып қойғанмын. Сол жерде көрмедіңіз ба? Көрмедім ғой. Бүйтіп, мен өзім дұрыстап қараған жоқпын, қазір қойған. И әрине оны істеп Полында қойған. болады, Сен по-моему. қараймыз енді. А. Эй, ай, ай, ай. Ей, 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 ей. Мен алдым жүзін. Қой, не отыра Ана, ал, не, әше, ана құдықтықына не ашпадыңыз? Құдық дүкен істеп қойған ғой, мына жерде машина зат шықты. А, Е? Машина Машина жақта емес па? Полка, полка, полка дегендер ше? Білмеймін. и, әпше, сол машинаның анандайын көрмедіңіз, бүйтіп ашатын. Көргем. Полка молкаларында тұрады ғой. Білмеймін, көру керек, қазір көрейік ана жақта. Сіздерге бір қызықты көрсеткіміз келіп тұр да. Е, негізі ойлағанмын мен. Достар, біз бақытты Суретті суреттің не істегенде Осы жақта. туға емес енді суретті құрағанда не шығады деп ойладым. Ол алтыншы күн береді да. Ойбай. Прикинь, мына жақта қазір не тұрады да сен? Иә. Қақпан. Қақпан. Қақ, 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 қақпан, қақпан. Қақпаны өтіп кеткенсің ғой десейші. Жоқ, сурет. Не, шкафтың ішін ше. Мына жақта? Шкафтың ішін. Қай шкаф? Шкаф, шкаф. Ш-К-А-Ф. Ш-К-А-Ф. Шкаф. Мына Жоқ, мына жақта жоқ. тұқалуы болады. Ш-К-А-Ф. Тықафо. Тағы жақта болуы мүмкін. Мысалы, Кетіп. машинаның Жоқ, біз ешкімнен қашамыз енді, сіздерге тағы да суретті көрсетейін. Е, мына жақта да болатын еді суретті. Әпше, қазір бекер Мына жақта да өлесіз. болатын еді. Жоқ, не істейміз? Қаша берейік па? Негізі біз қашқан қашқан. Огородқа итті тоқ қойдыңыз ба не? Е, вот мен онда қаша салайық, достар. Бәрін ояттық деп. Келесі серияда мүмкін қашады. Сол немен қашамыз? Қараңыздар. Қазір ашады. Деді. Раным, раным деп екеуі ма? Ана қараңдар, Слендерина тұр артында. Иә, үстінде шапки бар. Және де осымен біздің видеомыз соңына жетті. Достар, егер қызық болса, лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. Егер біздің канал сіздерге ұнаса, тіркелуді де ұмытпаңыздар. Және де қасында қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Әйтпесе біздің видеодан құр қаласыздар. Және де комментарийға сіздерге қандай ойын ұнайды, қандай ойынға видео түсіргенімізді қалайсыздар, соларды жазып кетіңіздер. Біз міндетті түрде оқып, соны сіздерге түсіріп салатын боламыз. Және де сау болыңыздар.